Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы автокад бағдарламасында мәтінмен жұмыс. Дәріс мақсаты автокадта бір жолды және көп жолды мәтіндерді құру мүмкіндіктерін және мәтінді редакциялау тәсілдерін қарастыру. Дәріс жоспары. Бірінші, мәтіндік примитивтер. Екінші, бір жолдық мәтін. Үшінші, көп жолдық мәтін. Төртінші, мәтінді редакциялау мүмкіндіктері. Мәтіндік примитивтер. Мәтін сызбада әдетте қосымша мәліметтен тұратын ескертулерді құруда және сызбада көрсетілген объектілердің сипаттауында қолданылады. Мәтін көмегімен архитектуралық сызбада бөлме және басқа да орындардың сипаттамалары материал мен құрылғыларға қатысты құрылысшыларға арнайы нұсқаулар мен талаптар көрсетіледі. Инженерлік сызбада сызба өлшемдеріне қосымша техникалық талаптар, материал, графика, кесте, тағы басқа түрлері қажет болуы мүмкін. Өлшемге кіретін сандық мәндер мәтін болып есептелмейді. Өйткені өлшемдер автоматты түрде құру командаларымен алынады. Автокадта мәтін примитивтері бір жолды мәтін және көп жолды мәтін болып бөлінеді. Бір жолды немесе көп жолды мәтін абзацы дзю немесе шеңбер сияқты объектілер ретінде қолданылады. Мәтіндік объектіні басқа графикалық объектілер ретінде өшіруге, жылжытуға, бұруға және редакторлеуге болады. Бір жолды мәтінді кірістіру үшін командалық жолда дыт текст командасы, ал бірінің астына бірі орналасқан жолдардан тұратын көп жолдық мәтінді жазу үшін M текст командасы қолданылады. Олардың айырмашылығы бір жолдық мәтін кірістіргенде бірінші жолда екінші жолға өту Enter клавишасын басу арқылы іске асады. Мәтіннің әрбір жолы жеке объекті болады. Ал көп жолдық мәтінде жазылған абзац жеке объекті болып табылады. Бір жолды мәтін. Автокадта бір жолды мәтінді командалық жолдан басқа да келесі әрекеттер кірістіруге болады. Рисование мәзірінен, текст пунктінен бір жолды команданы таңдау. Екінші, главное бөлімінің аннотации тобынан бір жолды мәтін таңдалады. Үшінші, аннотация бөліміне А мәтін тобынан бір жолды мәтін таңдалады. Автокадта бір жолды мәтінді командалық жолмен кірістіру үшін текст командасы жазылады. Команда енгізілгеннен кейін автокадта келесі бұйрық шығады. Яғни, үнсіз келісім бойынша стандартты мәтін стилі, мәтін биіктігі беріледі. Және мәтіндік жолдың бастапқы нүктесін көрсету сұралады. Келесі бұйрықта мәтіннің биіктігін көрсету сұранысы шығады. Сұраныс орындалғаннан кейін мәтіннің бұру бұрышын көрсету бұйрығы шығады. Өлшемі енгізілгеннен кейін, яғни осы бұйрықтар орындалғаннан кейін мәтін теріледі. Енгізгеннен кейін Enter пернесі басылады. Команданың жұмысын аяқтау үшін қайта Enter пернесін басу қажет. Бір жолды мәтінді редакторлау үшін
мәтінді ерекшелеу керек. Тышқанның оң жағын басып, пайда болған жанама мәзірден мәтінді өшіруге, көшіруге, масштабтауға, жылжытуға, бұруға және басқа да редакторлау командаларын орындауға болады. Команда берілгенде автокатта бастау нүктесін таңдауды ұсынады. Әрі қарай шыққан командаларды орындау. Пайда болған жанама мәзірден свойства арқылы қасиеттер тақтасын шақыруға болады. Тақтадан мәтіннің биіктігін, түсін, оның сызықтарының қалыңдығын және орналасу параметрлерін орнатуға болады. Мысалы, мәтін биіктігін өзгерту үшін высота қасиетінің тұсына қажетті шаманы енгіземіз. Бір жолды мәтін командасының, яғни текст командасының опциялары. Стиль. Ағымдағы стильдерді орналастырады. Выравнивание. Текстеу кілттерін пайдаланып, мәтіндік жолдарды текстеу режимін орнатады. Песіні. Екі берілген нүктенің арасына мәтін орналастырады. Мәтіннің алғашқы және соңғы нүктелерін сұрайды. Алдын ала берілген аймаққа мәтін тура орналасу үшін әрбір символдың биіктігімен ені автомат түрде есептеледі. Поширение. Егер екі берілген нүктенің арасына биіктігі бекітілген мәтінді орналастыру қажет болса, қолданылады. Мәтіннің алғашқы және соңғы нүктелерін сұрайды. Центр. Егер көрсетілген нүктеге қатысты мәтіндік жолды орта бөлікке қою қажет болса, қолданылады. Середина. Мәтіндік жолды берілген нүктеге байланысты горизонталь және вертикал центрлеуді қамтамасыз етеді. Право. Мәтіндік жолды оң жақ шетімен текстейді. Вэл. Жоғары сол жақтармен текстелген мәтін. VS. Жоғары центрмен текстелген мәтін. VP. Жоғары оң жақтармен текстелген мәтіндік жол. CL. Ортасы сол жақтармен текстелген мәтіндік жол. CS. Орта нүктеге вертикаль және горизонталь бойынша центрленген мәтіндік жол. SPA. Ортасы оң жақтармен текстелген мәтіндік жол. NL. Төмен сол жақтармен текстелген мәтіндік жол. NS. Төмен центрмен текстелген мәтіндік жол. NPA. Төмен оң жақтармен текстелген мәтіндік жолды жасайды. Автокатта құрылған мәтінге жаңа стиль беруге болады. Жаңа мәтіндік стиль құру үшін формат стиль текста командасы қолданылады, немесе командалық жолмен стиль бұйрығын енгізуге болады. Команда орындалғаннан кейін текстовый стиль сұхбат терезесі ашылады. Бұл терезе үш аймақтан тұрады. Шрифт, өлшем және эффектілер. Терезенің сол жағындағы стиль аймағы стиль аттармен жұмыс істеу үшін арналған аймақ болып табылады. Жаңа ат, стиль атын өзгерту немесе өшіру функциялары қамтылған. Шрифт аймағы. Бұл аймақта сізге керек шрифт және оның параметрлері, биіктігі, тағы басқа енгізілуі керек. Эффекті аймағында
мәтінге байланысты түрлі әрекеттер жасалуы мүмкін. Мысалы, мәтінді әртүрлі бағытта жазу, мәтіннің қысылуын енгізу, вертикальді мәтін құру, немесе иілу бұрышын енгізуге болады. Дүзу тұрған мәтін әрпінің бұрышы 0-ге тең. Оған сәйкес минусты сандар мәтінді солға еді, плюсты сандар оңға еді. Терезенің ортаңғы бөлігіндегі мәтін өлшемінде мәтін биіктігін өзгертуге болады. Көп жолды мәтін. Егер сызбаға көп жолды мәтін енгізу қажет болса, онда бір жолды мәтінді қолдану ыңғайсыздық келтіреді. Многострочный текст командасы арқылы көп жолды мәтінді енгізуге болады. Ол үшін келесі әрекеттердің бірі орындалады. Бірінші, командалық жолға M текст бұйрығын енгізуге болады. Екінші, рисование мәзірінен многострочный текст таңдауға болады. Үшінші, главное мәзірінен многострочный текст таңдауға болады. Келесі слайдта автокад жүйесінде көп жолды мәтінмен жұмысты көрулеріңізге болады. Келесі слайдта осы әрекеттерге жеке тоқталып өтейін. Командалық жолға M текст бұйрығы енгізілгеннен кейін автокадта келесі сұраныс пайда болады. Яғни үнсіз келісім бойынша мәтіннің стилі стандартты, мәтін биіктігі 2.5 мм, аннотативтілігі жоқ деген қасиет кірістіріледі. Автокадта келесі сұраныс енгізілетін көп жолды мәтіннің бірінші жоғарғы бұрышының координатысын енгізу сұралады. Автокадта келесі бұйрықта көп жолды мәтінді енгізудің қарама қарсы бұрышының координатысын енгізу сұралады. Бұйрық орындалғаннан кейін мәтін енгізілетін жол пайда болады. Берілген мысалда көп жолды мәтін сөзі енгізілген. Егер мәтін бір жолға жазу қажет болатын болса, көрсетілген жоғарыдағы сызғыштығы шықанның оң жақ батырмасымен шетімен оңға қарай жылжытуға болады. Сонда берілген мәтін бір жолға жазылады. Мәтінді келесі жолға енгізу үшін Enter пернесін басуға болады. Яғни Enter пернесін басу арқылы келесі жолдарға мәтіндерді енгіземіз. Автокадта көп жолды мәтін енгізілгеннен кейін мәтіндік редактор панелі пайда болады. Яғни мәтіндік редактор лентасында мәтін стилі, мәтінді форматтау, абзацпен жұмыс, мәтінге кейбір объектілерді кірістіру, орфография, іздеу және басқа да редакторлау командалары пайда болады. Мәтінді енгізуді немесе редакторлауды аяқтау үшін жұмыс аумағының кез келген бөлігіне шықанның сол жақ батырмасын шерту жеткілікті. Егер көп жолды мәтінді қайтадан редакторлау үшін мәтінді ерекшелеп шықанның сол жақ батырмасын екі рет шертсек жеткілікті.
мәтінді, ерекшеленген мәтінді бір жерден екінші жерге көшіруге болады. Бірнеше нұсқасын жасауға болады, немесе мәтінді өшіруге болады. Осымен бүгінгі дәрісімізде AutoCAD жүйесінде бір жолды мәтін және көп жолды мәтін туралы түсініктер берілді. Тыңдағандарыңызға рахмет.